Армысыздар, ел бестелі компаниясының тікелей эфирінде жаналықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы. Бүгінгі хабарымызда. Көп қабатты үйдің ауласындағы әскери палатка. Жазда балалар алаңдарын орнатып үлгермеген мердігер қолайсыз жағдайда жұмыс істеуде. Бопсалау үшін сотталған 24 жастағы жігіт танысын өлтірген мойындады. Көп қабатты үйлердің аулаларында не істеуге тыйым салынады? Ол туралы коммуналдық ақпарда айтамыз. Оркестр, музыка қайда? Ұлы Отан соғысының ардагері Мария Курбатова 100 жасқа толды. Живу и еще буду жить. Еще буду жить. Стараюсь еще. Павлодарда Қамзин көшесі 364 мекен жайындағы көп қабатты үйдің ауласында шатыр пайда болды. Анықталғандай, онда ешқандай әскери шаралар өтіп жатқан жоқ. Бар болғаны мердігер жазда орнатып үлгермеген балалар алаңын тұрғызуға кіріскен. Қамзин көшесіндегі көп қабатты үй тұрғындары бастапқыда мұндай үлкен әскери палатканы көріп шошып кеткен. Анықталғандай, онда жаңа ғана төселген асфальт жабынында жұмыстар жүргізілуде. Шатырдың ішінде бір жылытқыш құрылғысымен бір жұмыскер ғана бар. Анықталғандай, жылытқыш арқылы асфальт жабының кептіруде. Мұнда жазда тартан жабын төсеп, әткеншек пен тартылатын құралдар орнатуы тиіс еді. Жауын-шашынды мезгіл басталғандықтан олар аумақты осылай кептіруді шешіпті. Алдағы уақытта әлі бірнеше аулада осындай жұмыстар атқарылмақ. Жаз бойы құр тұрды, ал қазір толық кеппеген соң сапасы не болады, ұзаққа жарамайтын секілді. Оның үстіне мұнда балалар секіріп, жүгіріп, ойнайтындықтан сапасы жақсы болу керек қой, ал мұның сапасы күмән тудырады. Айта кету керек, бұл алаңға 10-нан астам подъездің балалары мен көрші үйлерден де бүлдіршіндер ойнауға келеді. Ал енді мұндай асығыс жағдайда орнатылған алаңның сапасы ойдағыдай болмайтын сыңайлы. Естеріңізге сала кетсек, Павлодарда мердігерлердің бірі 150 жаңа алан орнатуы тиіс еді. Алайда асфальт жабынын құйып, орнын дайындап қойғанымен, әткеншек пен сырғанақ секілді түрлі ойын формаларын орнатуға оның кеш жетуі кедергі болған. Нәтижесінде саны 100-ге дейін қысқарды. Кәсіпкер оның барлығын жыл соңына дейін тапсыруы тиіс. Бибінұр Хамит қызы, Асанәлі Ахметжан, Ербіс телекомпаниясы. Павлодарлық тұрғын жанжалдасқан танысын темір тордан босатуды сұрайды. Илья Швалев басынан соққы алған, бірақ оқиғаның қалай болғаны есінде қалмапты. Ал айыпталушы екі рет ұрғанын алға тартып отыр. Соттың бірінші инстанциясында 4 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілген. Илья Швалев жұбайымен бірге сигнал бағдарламасында жанжалдың қалай болғанын айтып берген болатын. Анастасия күйеуінің 2004 жылы істі болғанын жасырмайды. Тиісінше ол жазасын толық өтеп шыққан. Жапа шегуші сәуір айында ішімдік ішіп түсініспеушіліктің туындауына өзі себепкер болу мүмкін екенін айтып отыр. Знаете, я не помню, что у нас произошло. Білесіздер ме? Менің есімде ештеңе жоқ. Тергеуде де осын айттым. Оның қонақта болғанын ғана білемін. Тергеуші ауруханаға келгенде шағым жасамайтынымды, мәселені сотсыз қалай шешуге болатынын сұрадым. Тергеу еле ауруханаға түскен кезде басталған. Күдікті полицияға өзі келіп жағдай түсіндірген. Қос тарап келісімге келгенімен тәртіп сақшылары істі жаппаған. Сот отырысында 4 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған. Ал апелляцияда қылмыстық іспен ешкім жөнді таныспаған болып шықты. Изначально мы не были. Бастапқыда іс дұрыс қаралмаған, ол электронды форматта болмады. Тек қорғаушы оның барын айтты. Бірінші инстанцияда 123 бет іс қағазымен таныстық, ал электронды нұсқада 275 бет бар екен. Барлығы қажетті құжаттармен танысу үшін істі қайта бірінші инстанцияға жіберді. Айтпақшы, қос тараптың татуласқаны айыпталушыны бас бостандығынан айыру жазасынан құтқармады, себебі ол бұрын істі болған. Бекбол Мырзахан, Артем Клеван, Асанәлі Ахметжан, Ербіс телекомпаниясы. Жазасын өтеп жатқан жігіт адам өлтіргенін мойындаған. Ол қылмысты темір торға қамалмай тұрып жасаған екен. Тәртіп сақшыларының айтуынша, енді оның үстінен тағы да бір қылмыстық іс қозғалып тергеу басталған. Оқиғаның мән-жайы әлеуметтік желі жаңалықтарында. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі ДЕ неміс аяқ киім салоны. Күзгі және қысқа аяқ киімдердің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. ДЕ – сапа мен жайлылық.
24 жасар жігіт Ақмола облысындағы өзінің танысын өлтіріп алған. Павлодар облысы қылмыстық атқару жүйесінің берген ақпараты бойынша ол жасаған әрекетін темір тордың ар жағында мойындапты. Қазір ақша бопсалау және көлік ұрлаған үшін сотталған. Айтуынша бір жыл бұрын таныс екеуінің арасында жанжал туындап төбелес кезінде құлап өліп кеткен. Жігіт қорқып мәйітті көшедегі дәретханаға көміп тастапты. Қазір Ақмола облысына барып тергеу амалдары басталған. Ал қаза болған азамат осыған дейін із-түссіз жоғалғандар санатында болды. Сіз қоқыс жәшіктері қасында үйсіздер үшін тамақ қалдықтарын қоясыз ба? Бұл сұраққа жауап бергендер көп болды, ал ең қызық дегендерін назарларыңызда. Атырауда нан салатын арнай контейнерлер бар. Оларды кәсіпкерлер малдарды тамақтандыруға алып кетеді. Өте жақсы нәрсе. Жұма сайын ыдысқа ыстық тамақ салып алып, бір рет қолданатын ыдыстар мен үйсіздерді көрсем тамақ беріп кетем. Керек емес аяқ киімдер мен киімдерді қалдырып қоям, ал тамаққа ақша табуға болады. Танысқаныма қуаныштымын. Ербес телекомпаниясында жаңа челлендж. Лукреция, Қанипа, Флора, Айбалу, Сократ, Еділжайық, Август, Сұлқарнай. Ал сіздің есіміңіз кім? Есіміңіз бен тегіңіз ерекше болса, сіздің жұлдыз атанатын уақытыңыз келді. Ол үшін біздің арнай телефон номеріне өзіңіз туралы мәліметтерді айтып, есіміңіз неге осылай қойған туралы жеткізіп, бейнеге түсірсеңіз болады. Және оны арнай номерге жіберуді ұмытпаңыз. WhatsApp 8705-631-85. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі ДЕ неміс аяқ киім салоны. Күзгі және қысқа аяқ киімдердің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. ДЕ – сапа мен жайлылық. ДЕ неміс аяқ киім салоны күзгі және қысқа аяқ киімдерінің жаңа топтамасымен танысуға шақырады. Сапа мен жайлылыққа кепілдік беріледі. Рикер, Тамарис, Шойберг, Дина Ричи, Баден, Ральф Рингер және тағы да басқа әлемдік брендтердің кең сұрыпталымы. Әйелдер мен ерлер қауымы еш қиындықсыз оңай таңдау жасай алады. Егер не қалайтыныңызды білмесеңіз, Лермонтов 60 мекенжайына келіңіз. ДЕ – сапа мен жайлылық. Ұлы Отан соғысының ардагері 100 жасқа толды. Мария Курбатованы аймақ басшысы мен қала әкімі арнайы келіп құттықтады. Снайперші батырдың ауласында нағыз мереке ұйымдастырылды. Әріптесім жалғастырады. Аулада нағыз мерекелік көңіл күй, әншашу мен құрметтің барлығы ардагер Мария Курбатоваға арналды. Ол мерейлі 100 жасқа толды. Бұл ретте тәтті дәмнен дастархан жайылды. Ал снайперші батырды аймақ басшысы гүлшоқтарымен шапан жауып құттықтады. Үлкен апамыз ардагер 100 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтай отыра. Біріншіден алғысымыз шексіз, соны білдіреміз. Осы ашық аспан және де бүгінгі жарқын болашақ осы адамдардың арқасында екенін айтқан жөн. Айта кетейін, Мария Курбатова майданға 1943 жылы ерікті болып аттанды. Ол Польша, Чехословакияда соғысып, Прагаға дейін жетті. Кейін аяқ киім фабрикасында жұмыс істеді. Живу! Мен 100 жасқа келдім, әлі де өмір сүремін, соған тырысамын. Сіздерге менің жасымды берсін деп тілеймін. Білімді, сауатты болыңдар. Ардагер 3 бала тәрбиелеп, 9 шөбере мен 4 шөпшек сүйді. 100 жасқа толған батыр әжесін ұрпақтары әрдайым мақтан тұтады. Айтмұхамбет Айғожа, Альфия Омарова, Александр Колесников, Ербис телекомпаниясы. Балалар аланын су құбырының үстіне орнатпақшы болып қазып тастаған. Мәселені тілшіміз өз көзімен барып көрді. Ол туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Өлдеген желден шаршадыңыз ба? Әйнектеріңіз жабылмай ма? Балаларыңыздың қауіпсіздік үшін алаңдайсыз ба? Ремонт Окнапласт көмекке келеді. Сервистік қызмет көрсету және пластикалық терезелерді жөндеу сапа кепілдігімен жасалады. Еңістерін орнату, резин кесін, шыныларын, терезе жақтауларын, тұтқаларын, пластик табалдырықтарды ауыстыру. Павлодар Ақсу қалаларында диагностика жасау тегін. Жақын маңдағы ауылдарға 1000 теңге. Ремонт Окнапласт шарттары ең қолайлы. Екі немесе одан да көп терезелерді жөндеу кезінде терезе бекіткіш пен механизмдерді тазалау сыйлыққа ұсынылады. Сонымен қатар зейнеткерлер мен жәрдемақы алушыларға -10% жеңілдік қарастырылған. Тегін диагностикаға өтініш пен жұмыскерлерді шақыру ыңғайлы уақытта. Анықтама телефоны 8747-816-1902. Ремонт Окнапласт. Көмектесеміз, жақсартамыз, оқшаулаймыз.
Другой бьюти бар сән салонына қош келдіңіздер. Бұл жерде сіз өзіңізге қамқорлық жасау үшін бәрі бар. Сіздер үшін уақыт ең маңызды екенін біз білеміз. Сондықтан бірден бірнеше қол қызметін ұсынамыз. Бұл сізге макияж және шаш үлгісін бір уақытта жасауға мүмкіндік береді. Және уақытыңызды үнемдей аласыз. Денсаулықта басты назарымызда. Барлық құралдар бір реттік қолданыста, ал косметика тек жоғары сапада. Күйбен тіршілікті бір сәтке ұмытыңыз. Другой бьюти бар сән салоны жайлылық пен әсемдікке толы атмосфера сыйлайды. Біз үшін сіз ерекше жансыз. Жан мен сырт келбетіңізге көңіл бөліңіз. Другой бьюти бар сән салоны сізге қуаныш сыйлайды. Дәл қазір біздің сән салонымыздың қызметіне жазылуды ұмытпаңыз. Сәттілік кілтері, табыс кілтері, бақыт кілтері. Сәтті жылдыз ұлттық лотереясы сәттілікке деген таңға жайып тартысты жариялайды. Енді сізге ай сайын тағдырыңызды өзгертуге қос мүмкіндік бар. Пәтер мен көлік ұтып алыңыз. Билеттерді сауда нүктелерінен, пошта бөлімшелерінен және sz.kz сайтынан сатып алуға болады. Павлодар қаласы қарашаның 1 мен 15 аралығында алтын бизнес орталығында құндыз және мутон тондарының жаппай сатылымы болады. Сондай-ақ тамаша акция өткізіледі. Ескі тоныңызды тапсырып, жаңасын жеңілдікпен алуға болады. 0% мен 12 айға бөліп төлеу қарастырылған. Мекен-жайымыз Жеңіс алаңы 25 бұрынғы Аврора кинотеатры. Күз әлі де жылы күндерімен қуантуда, бірақ қазақстандықтар қазірдің өзінде қысқа дайындалып, маусымдық сатып алуды жоспарлауда. Көпшілік қарашаның 3-ші, 4-ті, 5-ші күндері өтетін бүкіл халықтық сауда-саттық мерекесі Каспий жұманы асыға күтеді. Мерекеге дайындық қалай жүріп жатқанын біздің тілші айтып береді. Каспий жұма Қазақстанда осымен 9-ші рет өтеді. Күзде қазақстандықтар дәстүрлі түрде қысқы дөңгелектерді, жылы киімдерді, үйге қажетті жылу құралдарын, қысқы спорт тауарларын сатып алады. Осы және басқа да сұранысқа ие тауарлардың барлығын еліміздегі танымал дүкендерден және Каспий кейзеттегі интернет дүкеннен үйге немесе Каспий постаматқа тегін әрі ыңғайлы түрде жеткізу арқылы тиімді сатып алуға болады. Бүкіл Қазақстан аумағындағы компаниялар, әсіресе шағын орта бизнес өкілдері мерекеге алдын ала дайындалуда. Каспий жұма кезінде қазақстандық кәсіпкерлердің сауда көлемі бірнеше есеге өседі. Ромеро бұл отандық өндіріс, яғни өзіміздің өнім. Бізде жұмсақ жиһаздар, яғни матрастар, төсектер және дивандар. Каспий жұмаға біздің қатысуымыз бірінші рет емес. Каспий жұма күндері біздің саудамыз 2-3 есеге көбейеді. Каспий жұма өзімізді бренд ретінде ұсыну үшін, отандық өнім ретінде арғарай өсу үшін тиімді. Бізде 29 дүкеніміз бар Қазақстан бойынша. Оған қоса тағы да бір интернет-магазин. Дүкендерімізде үлкен ассортимент бар. Парфюмерия, косметикалық брендтер. Биыл өте үлкен жұмыс жасадық. Ол 60-тан аса жаңа брендтер енгіздік біздің ассортиментке. Каспий жұманы біз өте қатты бағалаймыз. Бізге өте ұнайды бұл үлкен мейрам. Содан кейін біз оған өте алдын ала нақты дайындаламыз. Жеткізу қызметтерінің де жұмысы көбейеді. Тапсырысты сатып алушының үйіне немесе жақын маңдағы Каспий постаматқа жеткізеді. Каспий постаматтар бүкіл ел аумағына орнатылған және курьерді күтпестен сатып алған затты ыңғайлы уақытта алып кетуге болады. Біз қазақстандық компаниямыз Каспий кезетпен 2020 жылдан бастап жұмыс істеп келатырмыз. Каспий кезетпен жұмыс істеу барысында біздің объем 5 есе өсті. Каспий жұма кезінде адам көп, жұмыс көп, қосымша адамдарды алып, енді еселенген жұмысты тез уақытта, тез арада адамдарға, постаматтарға жеткізуге тырысамыз. Біздің кәсіппен серіктестігіміз біздің компанияға өте үлкен көмек болып отыр. Ал біз сияқты шағын орта бизнестің дамуы Қазақстан экономикасына үлес қосып жатыр. Каспий жұма бүкіл халықтық сатып алу мерекесі еліміздегі маңызды оқиғаға айналды. Біз өмірімізді жақсартатын заттарды тиімді сатып аламыз. Ал қазақстандық кәсіпкерлер сату көлемін арттырып, дамуда және жаңа жұмыс орындарын ашуда. Бибінұр Хамитқызы, Ербіс телекомпаниясы. Павлодарда ең төменгі күнкөріс деңгейі қандай? Еліміздегі ең жоғары көрсеткіш қай қалаға тиесілі? Бұл туралы бизнес жаңалықтарында Жансая Нұрбекова тоқталып өтеді. Әріптес, сөз өзіңде. Рахмет, әріптес. Армысыздар.
павлодарда ең төменгі күнкөріс деңгейі 51827 теңгеге жеткен, ал ең жоғарғы көрсеткіш Маңғыстау облысына тиесілі 66889 теңге. Бұл туралы ұлттық статистика бюросы хабарлады. 2023 жылдың қазан айында Қазақстанда ең төменгі күнкөріс деңгейі 53054 теңгені құрады. Бұл 42-ке қарағанда 0,4% артық. 18 жастан асқан еңбекке қабілетті ер адамдар үшін көрсеткіш 62191 теңге, ал әйелдер үшін 49332 теңге. 12 месяцев құрылыс дүкені өңір тұрғындарына 0024 жүйесі арқылы тауарды бөліп төлеуге шақырады. Каспи жұма науқаны қарашаның 3 мен 5 аралығында жүзеге асады. Дүкен таңғы 9-дан кешкі 22:00-ге дейін жұмыс жасайды. Мекен жайы Жаяу Мұса көшесі 6, телефоны 600067, инстаграм аккаунты 12 МВ ПВЛ. Таңға жайып сыртқы келбет үшін жарасымды киім таңдау маңызы зор. Платиса ПВЛ дүкенінде бұл мәселені шешуге көмектесуге дайын. Квазар сауда үйі бірінші қабатындағы 2-233 бутигінде сіз қалаулы көлегіңізді табасыз. Жаңа сұрыпталыммен танысуға асығыңыздар. Айтпақшы, Платиса ПВЛ енді тек Павлодарда ғана емес, дүкен Екібастұзда да іске қосылды. Ал Беларусь аяқ киімдері жәрмеңкесінде балалар мен жасөспірімдерге арналған жаңа сұрыпталым келіп түсті. Өндіруші сапа кепілдік береді. Әрбір тауар былғары мен шынайы теріден жасалған. Өнім сіздерді таң қалдырады. Бағалары 14500 теңгеден басталып жоғарылайды. Өлшемдері 21-ден 37-ге дейін. Менеджерлер ең талғампаз бас сатып алушыларға аяқ киім тауып береді. Жәрмеңке мекенжайы Академик Бектуров 71, бұрынғы Еуразиялық банк ғимараты. Соңында валюта бағамы Павлодарда айырбастау пункттерінде доллар 471 теңге, евро 499 теңге, ал рубль 5 теңге 10 тиын тұрады. Менде осы әріптес. Рахмет, Жансая. Еуразиялық энергетикалық корпорациясы мен меморандум аясында Жаяу Мұса атындағы Ақсу жоғары көп салалы колледжінің студенттеріне қолайлы жағдай жасауда. Соңғы 2 жылда кәсіпорын оқу орнының базасын жаңартуға үлес қосқан. Алдағы сюжетте толығырақ. Жаяу Мұса атындағы Ақсу жоғары көп салалы колледжінің энергетикасы 1986 жылы қаланған. Мұнда қаланың энергетикалық кәсіпорны үшін техникалық және технологиялық мамандықтар бойынша мамандарды оқытады. Білім ордасы ЭРЖ-мен тығыз ынтымақтастықта өзара меморандум жасалған. Жылдар бойы Евразиаттық энергетикалық корпорациясы акционерлік қоғамы оқу орнының материалдық техникалық базасын жаңартуға үлес қосуда. ЭРЖ корпорациясы оның ішінде Евразиаттық энергетикалық корпорациясы акционерлік қоғамы практикалық сабақтарға дайындалу үшін студенттерімізбен өндірістік оқыту шеберлеріне арнайы киіммен көмектесті. Қазір барлық студенттер мен шеберлер колледж базасындағы орталықта немесе кәсіпорында толығымен арнайы киіммен жабдықталған. Бұнда бәрі разбор жүреді. Студенттерге жеңіл. Бұндай болған дейін болмаған, қазір студенттерге көп жағдай қарастырылған. Студенттер теоретически жағынан осы программа арқылы бәрін біледі. Ертең олар жұмысқа барған кезде оларға жұмыс жасау оңайға түседі. Өткен жылы облыс әкімдігі мен ЭРЖ арасындағы меморандум аясында білім ордасына 10 миллион теңге қаржы бөлінді. 17 компьютер сатып алынып, техникалық білім беру бағдарламасы бойынша зертхана әзірленді. Қазір біз трибунаны, оның қалай жұмыс істейтінін, біздің қалада бу мен жылуды қалай алатын зерттеп жатырмыз. Компьютермен әлдеқайда жеңіл, көп ақпаратты іздеуге мүмкіндік бар. Өйткені ғаламтордан болашақта таба алатын кез келген ақпаратты іздейсіз. Ал биылғы бөлінген қаражат 25 миллион, оның 20 миллионы ғылыми техникалық базаны нығайтуға жұмсалды. Практикалық зертханаға Қостанайда жасап шығарылатын жаңа жабдықтар сатып алынды. Циркуляционная для увеличения скорости подачи всей этой воды в общей системе. Благодаря чему у нас может происходить бесперебойная работа, благодаря обеспечению электронной системы. В случае повышение давления мы сами можем вручную сбросить все давление до нуля. Қазір мұнда әмбебап мамандар тәжірибе жинауда, кейін олар Еуразиаттық энергетикалық корпорациясы акционерлік қоғамына жұмысқа орналастырылады. Алда кәсіпорыннан тәжірибе алмасуға мамандарды шақырту жоспарлануда. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ербис телекомпаниясы.
Аязды күндері су құбыры қатып қалуы мүмкін. Мұндай шағымен редакциямызға Нұрмағамбетов көшесінің тұрғыны жүгінді. Зейнеткердің айтуынша жуырда аулада балалар алан орнатылып, салдарынан құбыр орналасқан жердің топырақ қабат алынған. Толығырақ алдағы сюжетте. Тамыз айының соңында Герфан Шиховтың үйінің алдында балалар алаңы бой көтерді. Зейнеткердің айтуынша, кіші формаларды орнатудың алдында жауапты мамандар ондағы коммуникацияның жағдайын ескермеген. Осыған байланысты ойнайтын жерді екіге бөлуге тура келіпті. Қақ ортасында орналасқан бос телімде су құбыры жатыр. Ер адам оның жағдайына алаңдаулы. Біздің аймағымыз бойынша топырақтың қату тереңдігі 2 метрді құрайды. Балалар алаңын құрастырғандар бұл жердің қабатын алып орнын толтырмады. Енді құбыр жерден 1,5 метр тереңдікте жатыр. Қатты аяз болғанда біздің үйіміз сусыз қалады ғой. Оның алдында ер адам су құбырының жағдайын ойлап арнайы құрылғымен жылытып отырған. Қазір инсульттан кейін бұл шараны орындауға шамасы жоқ. Сол себепті шенеуніктерден құма келіп, төгуді сұрайды. Қала әкімдігінде оқиға орнына мамандар барғанын жеткізді. Осы аптаның соңына дейін зейнеткердің мәселесі шешімін табады деп сендірді. Айтмұхамбет Айғожа, Максим Носков, Ирбис телекомпаниясы. Катаев көшесінің тұрғындары екінші күн су мәселесін шеше алмауда. Адамдардың айтуынша тіршілік нәрі шүмектен біресе ағады, біресе ақпайды. Олар жағдайды бейнеге түсіріп, біздің мобильді қосымшаға жіберді. Бірге көрейік. Мобильді қосымшайдарының демеушісі ТВ Плюс Қазақ Телеком. ТВ Плюсті қосып, сүйікті контенттердің рахатына бөленіңіз. Катаев 11, дробь 1. Второй день подряд. Вот. И вообще никакой воды. Абсолютно. И никаких объявлений. Ничего. Каждый день вот такое уже творится. Это вот вчера было такое. И сегодня, 2 ноября. Вчера первое было. Без воды сидим. И включают они ее во втором часу дня. А с утра ее выключают. Что у нас творится здесь? Разберитесь, пожалуйста, а? Ни КСК, ничего, никто, даже не в курсах. Наконец-то замуровали проблемный колодец возле Майри 23. Остановили дорожку, но оставили прямо посередине пешеходной дорожки плитку на поддоне. Пора бы убрать. Вот она. Второй месяц стоит, некому убрать. Вот есть стая 140, а вот это брусчатка. Вот здесь пускай делают, восстанавливают. 1 мая 22. Завершили футбольную площадку. На отлично, превосходно. Мобильді қосымшайдарының демеушісі ТВ Плюс Қазақ Телеком. ТВ Плюсті қосып, сүйікті контенттердің рахатына бөленіңіз. Саған кино, телехикая мен ұлттық контент қана ұнайма? Қалаған жеріңде көр. Бірден барлық құрылғыда. Қазақ Телеком ұсынған ТВ Плюс пен қажетсін танда. Көп қабатты үйдің ауласында не істеуге тыйым салынған? Бүгін біз дәстүрлі айдарымыз аясында бұл тақырыпты қозғайтын боламыз. Шығарылымды коммуналдық ақпар жалғастырады. Аула алдындағы телімде көлікті тұрақ жоқ жерде, сонымен қатар гүлзарларда, саябақта және балалар алаңында қоюға тыйым салынған. Ол үшін 69 000 теңге көлемінде айыппұл қарастырылған. Сонымен қатар аулада арнайы құжатсыз қосымша құрылыс жұмыстарын жасауға болмайды. Қылтиманы үлкейтем десеңіз, онда сізге 51 750 теңге көлемінде айыппұл салынады. Жоспарлы жұмыстар кезесіне көшсек, электр құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты генерал Дүйсенов 8, 10, 12, Торайғыров 63-65 және академик Сатпаев 17 бөлшек 1 мекенжай тұрғындарына жарық беру тоқтатылады. Жұмыстар таңғы 9-дан 17:00-ге дейін жоспарланған.
Сапалы аяқ киім сатып алу үшін қомақты қаражат жұмсаудың қажеті жоқ. Бұған павлодарлықтар Беларусь сапасы жәрмеңкесінде көз жеткізді. Шетелдік қонақтарымыз бізге тағы келді. Қымбат емес жұптарын қаламызда 5-ші қарашаға дейін сатып алуға болады. Ассортимент күртешелер және балалар аяқ киімімен толықты. Беларусь аяқ киімдері жәрменкесінің бізге алғаш рет келуі емес. Бірнеше жылдан бері шетелді қонақтарымыз павлодарлықтарды маусымдық сұрыпталымен қуантуда. Күзгі және қысқа аяқ киімнің ауқымды топтамасы. Ең талғампаз жандар да таңдау жасай алады. Сұрыпталымда күртешелер, мамық күртеше мен ішіктер. Олар жауынды ауа райында су болып қалмау үшін нейлон жабынымен жасалған, биомамық, аққу мамығы және түйе жүнімен толтырылған. Өлшем қатары 44-тен 70 аралығында. Күртешелердің бағасы 15 мыңнан 30 мыңға дейін. 500 жұптан астам аяқ киім сатылымда, барлығы таза былғарыдан жасалған. Аяқ киімдердің іші қойдың жүнінен, табаны тайғанамайды және су өткізбейтін негізі бар. Қысқы жұптардың жаңа топтамасы, барлық үлгілер мен түстері бар. Аяқ киімдер негізінен сүйегі шығыңқы, балтыры жуан деген сияқты қиындықтары бар адамдарға арналған. Аяқ киім кез келген өлшемде, әйелдердікі 36-тан 44-ке дейін, ерлердікі 40-тан 49-ға дейін. Жазғы аяқ киімнің бағасы 7500-ден 13500 теңге аралығында. Сонымен қатар, алғашқы рет балалар аяқ киімдері сатылымда. Ал сырт киімді кез келген маусымға сатып алуға болады. Жәрменке бізге жиі келетініне қарамастан, тұрғындар Беларусь сапасы өнімдерін толықтай сатып алады. Себебі, бұл жерде барлығы өзіне лайықты үлгіні таба алады. Маған Беларусь аяқ киімдері ұнайды. Ол жеңіл, ыңғайлы және сапалы. Таза былғарыдан жасалғанына еш күмән жоқ. Беларусь аяқ киімдері жәрменкесі көптің сұрауына байланысты қарашаның 5-ні дейін жұмыс істейді. Сатып алуға асығыңыз. Жәрменке Бектұров көшесі 71 мекенжайында орналасқан. Бұрынғы Евразиялық банк кәсіби ұжым сіздерді сағат таңғы 10-нан кешкі 7-ге дейін күтеді. Үзіліссіз және демалыссыз. Айтмұхамбет Айғожа, Азамат Айтхалин, Максим Носков, Ербіс телекомпаниясы. Ата-анамен бірге нөмір 12-ші сәбилер бақшасында дәстүрлі сайыс өтті. Балалар мен ата-аналар бірнеше кезеңде өнерлерін көрсетіп, ас атасына қатысты сұрақтарға жауап берді. Әріптесім жалғастырады. Ас атасы нан екені барлық жанға мәлім. Осы атаудағы дәстүрлі сайыста нөмірі 12-ші сәбилер бақшасының тәрбиеленушілері ата-аналармен ақ дастархан басына жиналды. Бұл ретте кішкентайлар өз өнерін де көрсетті. Мұнда олардың бойына асқа құрметпен қарау, ысырапшылдықтан аулақ болуды үйретеді. Нан қолқымын шашпаймыз, жерде шатша баспаймыз, теріп-теріп қатереп торғайлаға тастаймыз. Жатырдап, жасуаған нұқылды күн астында. Аудыдан шілбейді тұқылды. Нанды шашуға, жерге тастауға, басуға, рәсуа етуге болмайды. Нансыз өмір жоқ. Сондықтан дастарханға алдымен нан қойлады. Алдымен ата-аналар 6 топқа бөлінді. Атауы нан өнімдеріне тікелей байланысы бар. Таныстыруды ән айтып, тақырыпқа қатысты көрініс дайындап, нан өнімін жасау тәсілі жайлы білгенімен бөлісті. Барлығы тыңғылықты дайындалған. Арнайы киімдер мен түрлі үлгідегі кейіпкердің рөлін сомдап шықты. Эй, кедей! Маған бір үзімнен берші, мен саған алтын беремін. Жоқ, алтының өзіңе, наным өзіме керек. Айта кетсек, бұл байқа нөмір 12-ші сәбилер бақшасында дәстүрге айналған. Бұдан бөлек алтын күз, наурыз, тағы басқа мерекелік шараларда ата-аналар белсенді түрде атсалысады. Бұл бала бақшада 157 бала тәрбиеленіп жатыр. Тек қана қазақ ұлт балалары емес, өзге ұлт балалары да тәрбиеленіп жатыр. Ата-аналарымыз өте ұйымшыл, кез келген бала бақшаның іс-шарасына, қоғамдық жұмыстарына белсене атсалысады. Ата-аналарға да осындай іс-шараға уақыттарын тауып қатысып отырған барша ата-аналарға алғысым шексіз. Бұл балалар бақшасында ата-аналар мен осы бала бақша қызметкерлерінің арасында, балалардың арасында енді бірлестік деп айтуға болады. Осындай бірлестікке байланысты көптеген шаралар біздерде өтеді. Сайыстың соңғы кезеңінде қатысушылар нанға байланысты сұрақтарға жауап берді. Қазылар алқасына үздіктерін таңдау оңай болмағаны анық. Сондықтан барлығын арнайы аталымдар бойынша марапаттап орындар берді. Альфия Омарова, Станислав Кекин, Ербіс телекомпаниясы.
Студияға спор жаңалықтар мен Айтмұхамбет Текелі білгерді. Қош келдің, бүгін қандай ақпаратым бар? Я сәлеметсіз бе, облыс құрамасының баскетболшылары күзгі жарыстың қола жүлдегері атанды. U-15 топтар арасындағы дүбірлі дода Шучинск қаласында өз мәресіне жетті. Басқа да ақпарат спор жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Жаңа піскен бәліштердің хош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы, ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана наубай ғана емес, әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштарып сіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлбілдеген үгінді, тәбет ашатын қызылғыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете аласыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-0169. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген. Ақсу қаласының автобус паркінде қоғамдық көлік жаңартылды. Енді қалада жүру одан да ыңғайлы бола түсті. Барлық автобустар заманауи және жайлы. Ең бастысы, мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдауға арналған құрылғылармен жабдықталған. Сонымен қатар автопарк көп жолаушыларды тасымалдауға мүмкіндік беретін кең автобустармен толықтырылды. Қазір қалада 23 үлкен автобус және 3 шағын автобус адамдарды тасымалдауда. Осыған байланысты автобус паркі санаты бар жүргізушілерді, кондукторларды, бақылаушыларды, автобус жөндеу слесарын және жұмыс тәжірибесі бар механиктерді жұмысқа шақырады. Сізге тұрақты жұмыс, уақытылы төлем, толық әлеуметтік пакет ұсынылады. Ақсу қалалық автобус паркі командасының мүшесі болыңыз және қаланың қоғамдық көліктердің қауіпсіздігі мен жайлылығына үлес қосыңыз. Барлық сұрақтар бойынша 8-747-414-38-09 нөміріне хабарласуға болады. Хоккейден Қазақстан Лигасының кезекті турында 8 команда өзара кездесті. Петропавлды құлагер Ертісті 5-1 есебімен ұтты. Бұл ретте Болат Хамматовтың шабуылдары және қақпашы Данил Кадышниковтың сейфтері туралы айта кеткен жөн. Соңғысы 27 соққыны қайтар алған. Торпеда өз айдында сарарқаны қабылдап. 6-3 есебімен басым түсті. Арлан Наматқа мүмкіндік қалдырмады 5-1. Ал Бейбарыс және Алматы матчының жеңімпазы қосымша уақытта анықталды. Атырау клубы маңызды ұпайға қол жеткізген. Бұдан бөлек шағын футболдан Қазақстан құрамасы әлем чемпионатының ширек финалына шықты. Командада паладарлықтарда ойнауы мүмкін еді. Бүгінде қаламызда футзал тек әуесқой деңгейде дамуда. Жуырда Михаил Цицугиннің құрметіне жарыс ұйымдастырылды. Михаил Цицугин Павлодардағы шағын футболдың дамуына елеулі үлес қосты. Ол облыс федерациясын басқарған, соның қасында аймақ құрамасы Қазақстан кубогының финалында өнер көрсетті. Павлодар облысы әрдайым футбол ойыны бойынша көшбасшылардың қатарында. Командамыз тұрақты ел чемпионатының қатысушысы. Шағын футболдан үнемі жүлделі орыннан көрінеді. Паркеті бар, зал болғанда бұл спорт түрі дамып кетер еді. Шебер құрметіне ұйымдастырылған жарыстың өз тарихы бар. Әр жылдары Таман, Арман, Қуат және Достық сынды командалар чемпион атанған. Соңғылары ең беделді және қазіргі чемпиондар. Екібастұз аяқ топшылары қайтадан жоғары белесті бағындыруға тырысады. Биыл 8 құрама медаль үшін таласады. Команда очень много хотела участвовать в этом турнире, но... Бұл жарысқа қатысам деуші командалардың саны көп болды. Зал мәселесі және ойыншылардың жұмысына байланысты көбісі келе алмады. Біз олардың арасынан 8 команда жинадық. Жүлделі орын үшін аймақтың беделді командалары таласуда. Арман, Жаннұр, Достық және Қуат. Биыл тек Қызылжар және Успен ауданы ғана дебютанттар ретінде. Еліміздің түрлі қалаларында волейболдан республика чемпионатының матчтары өтуде. Спортшылар 3 жас тобы бойынша ойнауда. Ересектердің 17 командасы Шымкентте ұпай үшін таласуда. Алғашқы матчта паладарлықтар. Атырау командасын 3-1 есебімен ұтты. Кейін Түркістанмен кездесіп, тай-брейкте жерлестеріміз ұтылды. Соңғы турда біздің волейболшыларымыз Батыс Қазақстан өкілдерімен өзара мықтыны анықтайтын болады.
Бұл уақытта паладарлық баскетбол шебері лиганың рекордын жаңартуда. Ертіс шабылшысы Кешан Тап әрбір ойында 40 ұпайдан жинауда. Ертіс өңірінің баскетболшылары оңтүстікте өз матчтарын жалғастыруда. Паладарлықтардың келесі қарсыласы Алматы Легион ұжымы болды. Команда ұлттық құрама ойыншыларынан жасақталған. Қос ойында қарсылас 87-66 және 82-71 есебімен жеңісті тойлады. Ертіс әрдайым жылдам баскетбол ойнауға тырысады. Бізде бойыншан ойыншылар жоқ, сол себепті жылдамдыққа көңіл аударудамыз. Алдағы ойындарда жеңіске жетуге тырысамыз. Кешан Тап кезекті рет өзінің нәтижелігімен таң қалдырды. 36 минутта ол 25 ұпай жинады. Одан кейін Руслан Измаилов және Назым Әділбеков жайғасты. Ертістің келесі матчы қарашаның 5-і және 6-сы күндері Атырау Барысына қарсы өтеді. Үндістандық зияткер Паладар Open 2023 турнирінің жеңімпазы атанды. Шетелдік қонақ ТМД құрамасын артта қалдырды. Жүлдегерлер қатарында Ресей және Беларусь спортшысы бар. Үздік ондыққа 2 паладарлық кірді. 17 жастағы Адитя Миттел 4 миллион теңге жеңіп алды. Мықтылардың турниріне 86 шахматшы қатысты. Олардың 15-і гроссмейстерлер. Үнделінің азаматы үздік нәтижеге қол жеткізді. 10 турда ол 8 ұпайдан жинады. 7,5 ұпаймен 2-ші және 3-ші орынға Беларус азаматы Михаил Никитенко және ресейлік Дмитрий Бочаров жайғасты. Павлодар Open 2023 рейтинг фаворитінде Антон Демченко. Онымен ойнау маған ұнады. Жарыста ол рейтинг көшбасшысы болды. Оның алдында Европа чемпионы атанған еді. Партиямыз қызықты өтті, тең түстік. Ол барынша шабуылдауға тырысты, мен болса қорғаныс шебіне көңіл бөлдім. Әлшер Сүлейменов турнир 9-ші тармақта аяқтады. Бұл жүлделі орын болған қарамастан зияткер рейтингісін жақсартты. Біздің екінші жас спортшымыз Денис Махнёв сәл жоғары жайғасты. Павлодарлық 7 ұпай жинаған зияткерлер қатарына кірді. Нәтижесінде ол қосымша көрсеткіш мен 6-шы тармақта аяқтады. Паладарда дзюдодан ашық чемпионат өз мәресіне жетті. Жарысқа аймақ аралық құрамалармен қатар жеке клубтың тәрбиеленушілері де қатысты. Аталмыш дода жергілікті спортшылар үшін сәтті аяқталды. Мектеп оқушылары арасында өткізілген жарысқа бас аяғы 150 спортшы қатысты. Олардың әр қайсысы шаршы алаңда лайықты жекпе-жек көрсетті. Осы ретте Ғалымжан Лохман ерекше көзге түсіп, нағыз майталман екенін дәлелдеді. Ол қазірдің өзінде қатарластарының алдын озып қала мақтанышына айналды. Бұл жарыс 2009-2010 жылы туылған жасөспірімдер арасында, бұл балалар келесі жылы маусым айына қарай Қазақстан Республикасының чемпионатына қатысатын болады. Сондықтан осындай қазір тест жарыстары өтіп жатыр. Бұл айтқанда ақырындап әзірленіп жатырмыз, дайындап жатырмыз балаларды. Қаламызда өткен бұл жарыс дзюдошылардың шеберліктерін шыңдауға мүмкіндік беріп, басқа ірі сайыстарға жол ашпақ. Солардың ішінде ел біріншілігі де бар. Айту керек, чемпиондар 9 салмақ дәрежесінде аталды. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды, алайда біздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын назарға ұсынамыз, арнамыздан ауыспаңыздар. Күннің маңызды ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамет Айғожа және де Бибі Нұрхамитқызы. Жақсы күндерде, жол қанша.